Алматылық өнер ұжымы күнгейліктерге алдымен өздерінің халық арасында Құрманғазының төл құжатын айналған туындысы Адайды сынды. Күйдің құдіреті әпсәтті Түркістан сарайының төрін тылсым тербеп, тұрғындарда ерекше сезім сыйқырмен серпілтіп тастағанын байқадық. Арман Жүдебаев, Құрманғазы атындағы Қазақтың мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, өнер иесі бір уақытта бір аспап емес, бүтін бір ұжымды басқарды. Жауапкершілігінің жүгі ауыр, әйгілі күйлердің күмбірлеп, саздырмалы, үрмелі, шекті аспаптардың шалқи шарықтауына сеп болады. 26 жастағы жігіт арнамыздың көрермендер алдында кәсіби шеберлігінің құпиясын ашты. Енді ойлаңыз, бір адам 80 адам басқарып бір таяқшамен олар ине оған үлкен шеберлік керек біріншіден. Сол істің өзінің үлкен маманы болу керексің біріншіден. Әрине музыканттарды да осы әртістерді жандандырып концерт кезінде дирижер мен оркестрде тығыз байланыс болу керек біріншіден. Ойнау үшін бір-бірімізді қолмен және жүрекпен сезіну керекпіз. 83 жылдық тарихы бар күй қоржынының өзі 4000-нан асып жығылатын ұжым айтулы кеште Құрманғазының күйлерінен бөлек әйгілі сазгер Шәмшінің еңбектерінде етене дәріптеді. Шетелдік авторлардың шығармалары да шет қалмады. Бүгінде атаңызға айналған айтулы оркестрдің негізін кезінде халық әртісі Ахмет Жұбановтың өзі қалаған. Ал қазіргі жетекшісі Нұрғиса Дәуешев осы күнгейдегі алғашқы іссапардың мақсатын жасырған жоқ. Жергілікті жердегі өнер жұмдарын осы кезінде ата-бабаларымыз қалдырып кеткен, кезіндегі Нұрғиса Тендиев, Шамон Қажғалиев, Ахмет Жұбанов секілді аталарымыз қалдырған мұраны сол қалпында бұзбай жеткізу. Және оның болашақта үлкен болашақ ұрпаққа жеткізу. Себебі оның сапасы жыл сайын жаңағы, мысалы айтатын болсақ, Моцарттың түркі марш шығармасы әлемнің барлық жерінде ойналады, бірақ нәрсесі бір нотасы өзгермейді. Қазақтың күйі де, қазақтың әні де сондай дәрежеде болу керек. Осындай жанды біздің ұлттық дәстүрімізді жаңғыртудағы зор үлес қосатын осы Құрманғазы оркестрінің үлкен концертіне келгеніме мен өзімді өте қуанышты сезініп отырмын. Бұл енді қазақтың ұлттық дәстүріндегі мықты жаңа біздің домбырамыз бар, қобызымыз бар, бас қобыз, сырнай деген сияқты соның бәрін өз дәрежесінде жоғары дәрежеде орындап халықтың көңілінен шыққаны ол енді бәрімізді қуантады. Айта өтейік, Алматыдағы қара шаңырақ күй атасы Құрманғазының атындағы мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің жасағында бүгінде 80-нен астам кәсіби маман қызмет етеді. Мөлдірбекеева, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.